Сәлеметсіздер ме? Мен каналыма қош келдіңіздер. Менің аты жөнім Сәтбаева Әйгерім Бақытжанқызы. Мен зейнетақы бойынша консультациялар беремін. Сонымен қатар зейнетақы жүйесіндегі өзгерістермен және зейнетақы туралы ақпараттармен бөлісіп отырамын. Осы видеода мен сіздерге біздегі зейнетақы бойынша консультация қалай өтеді, сонымен таныстырғым келіп тұр. Ең алдымен біз консультация үшін еңбек кітапшасын, диплом, әйел кісілер үшін балалардың туу туралы куәлігі, 1998 жылдың 1 қаңтарынан зейнетақы аударымдары туралы анықтама егов сайтынан. Сонымен қатар зейнетақы аударымдардың инвестициялық табысы туралы анықтама, ер кісілер үшін әскери билет, қажет болған жағдайда архивтен анықтама қажет болады. Осы құжаттардың барлығын алып, біз зейнетақы мөлшерін санаймыз. Еңбек өтілін санаймыз, зейнетақы аударымдары туралы ақпарат береміз. Сонымен қатар ең бастысы 36 айлық суммасын есептеп береміз. Осыны максималды суммаға жеткізу жолдарымен таныстырамыз. Және де ең соңғысы НПФ-тағы төлемдер туралы айтамыз. Сонымен қатар 50%-ын қолдануы мүмкіндігін айтып береміз. Бізде Қазақстанда зейнетақының 3 түрі бар. Ынтымақты зейнетақы, базалық зейнетақы және НПФ-тан берілетін зейнетақы болып 3-ке бөлінеді. Ынтымақты зейнетақы дегеніміз не? Ынтымақты зейнетақы дегеніміз сіздің 1998 жылдың 1 қаңтарға дейінгі еңбек өтіліңіз, туылған балдар, әскери қызмет, диплом, осының барлығы айлармен есептеліп, сіздің 36 айлық табысыңыздың көбейтіндісіне тең келетін зейнетақы түрі болып табылады. Ынтымақты зейнетақы госбюджеттен беріледі, яғни мемлекеттік бюджеттен төленеді, және ол өмірдің соңына шейін төленетін зейнетақы болып табылады. Келесі зейнетақының түрі ол базалық зейнетақы. Базалық зейнетақы дегеніміз ол 1998 жылдың 1 қаңтарынан бастап НПФ-та төленген айлар бойынша есептелетін зейнетақы болып табылады. Және бұл жерде сіздің советтік стажыңыз бен қазақстандық стаж бірге қосылып, жалпы еңбек өтілін процент түрінде беріледі. Сол есеппен сіздің базалық зейнетақы мөлшеріңіз есептеледі. Және базалық және ынтымақты зейнетақы мемлекеттік бюджеттен беріледі, және бұл өмірдің соңына шейін берілетін сумма болып табылады. Қазір бізде базалық зейнетақы мөлшері 60% деп көрсетіп тұр, ал бірақ бұл 2023 жылғы көрсеткіш, 2022 жылғы көрсеткіш бойынша бұл 54%-ді құрайды. Яғни бұл сумманы 24.340 теңгені кез келген зейнет жасына келген кісі алатын сумма болып табылады. Яғни ең төменгі күнкөріс деңгейін 60%-ын алуға әр зейнетке толған кісі құқысы бар. Ол жұмыс өтілі болса да, болмаса да. Келесі, НПФ-тан берілетін зейнетақы дегеніміз не? НПФ-тан берілген зейнетақы дегеніміз сіздің жаңа зейнетақы аударымдарыңыз жасаған кезде оның суммасы барлығы НПФ-қа түседі. Сол сумма жинақталып, сізге 3-ші зейнетақы беретін болады. Яғни бұл сумма біткенше шейін төленетін зейнетақы болып табылады. Егер сол төлемдері жеткілікті болса, сізге ай сайын 28.397 теңгеден бөліп төлеп береді. Яғни бұл 2023 жылдың 1 қаңтарынан бастап есептелген көрсеткіш. Сонымен сіздер егер зейнетақы қорында ақшаларыңыз болса, зейнетақының 3 түрін алатын боласыздар. Бұл 2023 жылғы прогноз бойынша базалық зейнетақы 60%-ді құрайды, ең минималды, ал жоғарғысы 105%-ді құрайтын болады. Яғни бұл 2023 жылғы көрсеткіш бойынша. Келесі кестеде біз еңбек өтілін есептейміз, яғни құжаттар бойынша. Ол дегеніміз ең бірінші жұмыс басталған уақытысын және жұмыс аяқталған уақытысын, яғни жылдарын жазып отырамыз. Және осы жерде ескеретін жағдай,
кейбір кездерде еңбек кітапшасында түзетулер болады. Печать көрінбей қалады. Сонымен қатар печаттағы жазу, сол жұмыс туралы ақпарат берген жердегі жазумен аттары сәйкес келмейтін кезде бұл стаж өтілі есептелінбейді. Сол үшін біз консультация кезінде оларға архивтен анықтама алдыртамыз. Сол еңбек өтілін дәлелдеу үшін ол сіздерге ертең пенсияға шыққан кезде өте қажет болады. Осылай біз 98 жылдың 1 қаңтарына дейін еңбек өтілін есептейміз. Яғни ынтымақты зейнетақы сумасын есептеу үшін. Келесі кестеде біз қазақстандық стажды есептейміз, яғни базалық зейнетақыны есептеу үшін біз 98 жылдың қаңтарынан бастап әрбір төленген айларды жазып отырамыз. Сол айлардың барлығы қосылып, мына жақта сумасы шығады. Сол суманы 12-ге бөлу арқылы біз еңбек өтілін айтамыз, яғни солидарный пенсия үшін, ынтымақты пенсия үшін және қазақстандық базалық пенсия үшін қанша жылды құрайтын. Сол есептеу үлгілердің барлығы бірінші кестеде есептелінеді, яғни солидарныйдікі мына жақта білінеді, базалықтікі мына жақта сумасы өзгереді. Келесі 4-ші кесте, ең маңызды кесте, біз зейнетке шыққан кезде кез келген 3 жылдық табысымызды көрсетуіміз керек. Яғни ынтымақты зейнетақының ең басты құраушысы ол 36 айлық табысы және 98 жылға дейінгі еңбек өтілінің көбейтіндісіне тең болатын зейнетақы үшін қажет көрсеткіш болып табылады. Яғни қазіргі зейнетақы аударымдар бойынша сіздің табысыңызды есептеп, оның сумасы жеткілікті ма, жеткіліксіз екенін айтып береміз. Мынау кестеде сол зейнетақы мөлшерін қалай арттыруға болатындығын туралы ақпаратпен таныстыратын боламыз. Мынау соңғы кестеде біз НПФ туралы анықтама береміз. Яғни НПФ-тағы жиналған сума бойынша және сол жинақталған суманы сіз бір реттік пенсия ретінде аласыз ба, или бөліп төлене ме, және сіздің қанша мерзімде алатындығыңыз туралы ақпаратпен таныстырамыз. Сонымен қатар 50% қолдану мүмкіндігін айта кетеміз. Осымен бізде консультация 5 парақтан тұрады. Яғни осы 5 көрсеткіш бойынша сіздерге консультация жүргізіледі. Қазақша және орыс тілінде хабарласыңыздар. Консультация онлайн, құжаттарыңызды WhatsApp арқылы жібересіздер. Есептеу 1 күн, 2 күн уақыт алады. Сау болыңыздар, мен каналыма тіркеліңіздер.